Қымбатты менің көрермендерім, бүгін біз бүкіл дүние жүзіне әйгілі, бізге де әйгілі сондай тамаша жаңарылдың қарсаңында дайындалатын, жаңарыл кешінде дайындалатын әливе салатын дайындап көреміз. Соны бірге дайындайық. Бұл салатты жасау оп-оңай. Бұл салат 72-73 жылдары біздің жаққа келді. Сол кезде мен 7-8 сынып оқиды екем. Сол кезден бастап мектепте осындайындай бастадық. Мектеп кездегі жоғарғы сыныпта уақытымды еске түсіреді. Сіздерде жасап жүрген шарыстар өте атақты салат. Соны жасау үшін бізге картоп керек, піскен сәбіз. Сосын тұздалған емес, маринатталған қияр алдық. 1-2 қазір тағы свежі қияр қосамыз. Сосын жұмыртқалдық піскен. Енді бұған негізі колбаса қосады. Колбасаның халал деген түрін алдық, кішкентай ғана 200 грамм ет алдық, сиырдың етін қосам десеңіз, кейбіреулер колбасаны ұнатпаса сиырдың етін, жылқының етін қоса беруге болады. Мынаны 200 грамм сиырдың етін алдық. Кейбіреулер тауықпен де жасайды, сондықтан тауықтың етін де алдық, 150 граммдай. Соның бәрін қазір көреміз, қайсын қосамыз. Майдалап турап алуымыз керек, ол үшін бізге жаңа майонез, сосын мына бұршақты ашып қойдық. Қазір майдалап. Мені қараңыздар, бәрін майдалап турап қойдық. Картопты салдық. Үшіне кішкентай тұз салдық. Енді біз оны бұл жерге жұмыртқаны саламыз. Жұмыртқаның үстінде тұз керек. Сосын бұл жерде жаңағы кішкентай шұжық салдық. Шұжыққа тұздың қажеті жоқ. Шұжықпен бірге кішкентай жай етімізді салдық, піскен етімізді. Ол да әдемі тұзы бар. Содан кейін тауықтың етін салдық 100 граммдай. Бәрін араластырдық. Енді тұздалған маринатталған қиярымыз салдық. Міне. Ол қиярдың үстіне жаңадан жас қияр, балғын қияр дейді, ол свежі қиярын салдық. Енді осыған енді сәбізін саламыз. Піскен бұғанда кішкентай қазір тұз салып жіберу керек. Енді мына бұршағы мен майонезін қосамыз, сосын тұзын саламыз, содан кейін араластырамыз. Міне бұршағында, майонезінде, тұзында салып қойдық. Енді араластырып әрлеу ғана қалды. Әрлеп әдемілеп қою керек. Бұл жерге бұрышын себуге болмайды. Бір айта кетерлігі, себебі баяғыда бұрыш себіп мен қап қарап кеткен салатым, сондықтан бұған бұрыш себуге болмайды. Көкшіп себеп десеңіз, себіңіз атак, салат дайын. Міне қараңыздар, қандай әдемі етіп әрлеп қойдық. Қысқа кейіпке келтірдік салатты, сондықтан бұл салат көбінесе жаңа жылдың қарсаңында, жаңа жыл кештерінде міндетті түрде дайындалатын салат болғандықтан осы оливье салатын сондай әдемі қысқа дайындап әрледік. Осылай дайындап көріңіздер. Бұдан да жақсы дайындап жүрген шығарсыздар, бірақ менің әдісімізді көріңіздер. Ұнаса лайк басыңыздар, каналыма жазылыңыздар, астарыңыз дәмді болсын.